Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, Нұрлы жол болашаққа бастар жол атты халыққа жолдауыңызда сіз Қазақстандықтардың рухани күш қуатын, ел игілігі жолындағы ынта мен жігерін, еңбекқорлық пен мақсаткерлігін арттыруымыз қажет деп едіңіз. Нұрсұлтан Әбішұлы, в казахском языке нет слова проблема. Мәселе деген вопрос, қиындық деген сложность, а слова проблема не существует. Так и для нас, казахстанской молодежи, проблем не существует. Как известно, в нашей Конституции к кандидатам в президенты есть несколько условий. Ну, известный там. Он должен жить в Казахстане определенное время тогда, и сдать экзамен по казахскому языку. И больше никаких ограничений нет по национальным признакам. Если через определенное время мяке выдвинет себя кандидата в президенты Казахстана, ничего удивительного не будет. С таким знанием казахского языка. Жасылдай бол, тұпты кілем, көкілем, көкілемде көп аунайма. Көп күлем, маңдайымнан сыйпап өткен самалды, тазағымнан алақан ау деп білем. Қайда өрсем атам екен, көкейіңде жатады екен, күннің өзі ұясына қимай онай. Жасылдай бол, тұпты кілем, көкілем, көкілемде көп аунайма, көп күлем. Күннің нұрын, айдың аппақ сәулесі, қазағыма махаббат ау деп білем. Қайда өрсем атам екен, көкейіңде жатады екен, күннің өзі ұясына қимай онай батады Көкілем, көкілем, көкілемде көп аунайман, көкілем. Асқар тауын аспанаммен таласқа, қазағымнан мәртебе сау деп білем. Қайда жәрі?